Ayt деген арабтың айда деген сөзінен шығады. Оның негізгі қазақша мағынасында мейрам, мереке деген мағына береді екен. Демек, сол айт күндері адамдар қуанышта болу керек. Бір-бірін көргенде күліп амандасып жатқан дұрыс болады екен. Енді айт күндері мына мұсылмандар шалған құрбандықтарын еттерінен көршілер, ағайындарға берген кезде, тамақ қып бергенде, ет қып берген кезде олар мына біздің аталарымыз айтқандай кедейлер дейді. Бір қарын тойса шала байыған дейді. Сөйтсек, адам қарын тойғаннан кейін күле деген, қарын тойғаннан кейін кішкене қуана деген, әрі қарын тойғызған адамдарға жәрдем берген адамдарды жақсы көреді екен және жақсы дұғада болады екен. Айттың бір артықшылығы шынында да сол күні былайша айтқан кезде қарын аш адам қалмау керек қой. Жағдайы жоқ адам қуану керек сол күні. Біздің мұсылмандардың ең басты мән беретін нәрсесі осы қой деп ойлаймын. Тек өзі ғана тойып, өзі ғана қуанып жүрмей, көрші қолаңдардың бәріне қарап шығу керек екен. Айткені олардың да тойып қуанып жүруіне уақыт бөлуіміз керек болып тұр ғой. Құдай бұйыртса. Мұсылмандарға құрбан шалудың ең үлкен маңызы ертең Алланың алдына барғанда абыройсыз болып қалмау. Ал мына дүниеде Алла Тағаланың берген нәрсесіне шүкір етіп, сол Құдай үшін деп құрбандығын шалуы. Сол кезде осы адамның күнәлары кешіріледі және сол құрбандығынан тарату арқылы басқа адамдардың мысалы уақытша қиналып отырған адамдардың немесе көп балалы отбасылардың жүрегінің ойып орын алуына бір үлкен себебі болады екен. Сол үшін құрбан шалғысы келген адам Алланың алдында абыройлы болу үшін, адамдарға да пайдалы болу үшін шалып отқан құрбандығына қарау керек. Ол жаңағы құрбандығының дені сау болған жақсы, қатты арық болмаған дұрыс. Былайша айтқан кезде Алла Тағалаға ұнамды малын шалуға көңіл бөлу керек және ниетін дұрыстау керек. Тек қана Алла разылығы үшін деп шалған дұрыс болады. Өйткені Алла Тағаладан басқа оймен, Алладан басқа нәрсеге деп ниеттеніп шалатын болса, ол малдың етін жеуге өзіне де өзгелерге де болмайтындығын ескерткеніміз дұрыс шығар деп ойлаймын. Негізі құрбан айтта ең бірінші істелінетін шаруа жағдайы бар адам үшін құрбандық шалу уәжіп. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтқандай, оның еті де, терісі де, қаны да керек емес. Яғни алғашқы құрбандық шалынған кездегі жаңағы құрбандықтың шалынуы. Сол маңызы, сол арқылы адамның бүкіл күнәлары кешіріледі делінген хадистер бар, күнәлары кешіріледі деген. Енді мысалы қазір Құдайға шүкір қорлар бар. Елдің мұң мұқтажын өтеп жүрген осы жағдайы бар адамдар мен жағдайы жоқ адамдардың ортасында алтын көпір болып жүрген қорлар бар, азаматтар бар, азаматшалар бар. Егер оларға ақшалай берілетін болса, ол кісілер анық сол малды шалатын болса, өте жақсы болады. Жаңағы бір несі, қордың бір пайдасы, кейбір адамдар, жағдайы бар адамдар, жағдайы жоқ адамдар танымауы мүмкін, білмеуі мүмкін. Осы орайда сол кісілердің беріп отқан ақшасына шалынған құрбандық малдың еті анық мұқтаждар отбасына, оқып жатқан, білім алып жатқан балдардың ортасына анық түсетін болса қандай керемет. Анық сондай жерге істеп жасап жүрген жігіттер, кісілер болатын болса, солар арқылы беруге болады. Ал енді мен жай бір қойдың садақасын бере салдым, бір үйге олар енді құрбандық шалмайды, бірақ киім алады, тамақ алады дейтін болсақ, онда ол кісінің мойнынан құрбандық түспейді. Ол құрбандық шалмағаннан кейін ол жай садақа болып қалып кетеді екен. Сондықтан құрбандықты берілген құрбандыққа ақша салынғаннан кейін ол шалыну керек, ол құрбандық шалыну керек.
шалынбаса болмай калат. Энди курмандыкка жарамсыз малдар дегенде бизде китапта айтылып коюлган. Яны бир жашка толмаган эшке жарамайт. Ол бир жашка толуу керек. Койдун койлор жарайт, бирок козусу мисалга 6 айлык болатын болса, денеси анасы менен катар келетин болса, онда ол жарайт экен. Ал энди 6 айдан асса да жаңагы козу анасынын денесине жетпейтин болса, онда ол жарамай калат экен. Шама менен койлордун несине, денесине жетип калса, ол жарайт. Энди анау кулагы жартысынан көп кесилген болса, жарамайт. Өзү курбан салатын жерге жүрүп бара алмайтын ауру, әлсіз малдар жарамайт. Сосын өзі жарайтын төрт түлік мал ғой. Ешкі, қой, сиыр, түйе. Ал сиырға келетін болса, қара малға келетін болса, ол міндетті түрде 2 жасқа толған болу керек. 2 жастан асса да болады, өте жақсы болады, бірақ 2 жасқа жетпейтін болса, ол құрбандыққа жарамай қалады екен. Сосын мына қойдың тістері түсіп қалған, семіз болса да, бірақ тістері түсіп қалған болса да, жарамсыз күмәнді іске кеп қалады. Сондықтан дұрыс малды шалғанымыз жақсы болады. Өйткені ертең ол қияметте мінетін көлігі сол адамның. Және адамда шында да жаңа бір кеше ұстаздың несін тыңдап отырсам, уағызын тыңдап отырсам айтады, адам мысалы көлік алатын болса дейді, жақсы, дұрыс, мықтысын алуға тырысады ғой дейді. Ал ол ертең қияметте мінетін көлігіміз емес па дейді. Сондықтан дұрыс малды шалғаны жақсы болады. Енді шариғат ортасын ұстанады, ортаны. Бірақ сондай Аллаға жаққысы келген, Аллаға ұнағысы келген адамдар, мысалға бұрынғы өткен байлар малды қырға қарай деді екен малдарын. Соны ең алдында кетіп бара жатқан шалады екен жа, құрбандыққа. Сондай малдарын дайындайды екен. Құрбандық шалатын адам имамдармен немесе білімді ұстаздармен ақылдасып алған дұрыс. Егер 7 адамға дейін бірігіп мал шаламыз дейтін болса, бұл өте үлкен сауаптамал екен. Неге дегенде, Алла Тағала жамағат жақсы көреді ғой. Адамдардың біріккенін жақсы көреді. Бірігіп бір жақсы тірлікті істегенін жақсы көреді. Мысалға сіз бір қой алып шалатын болсаңыз, сол бір қой шалынған болып, Алланың алдында сауабын алады иншалла. Анау әрбір айтады ғой кітапта. Сол қойдың жүнінің әрбір тал қылшығы үшін сауап алады дейді сондай. Сол сияқты егер адамдар бірігіп түйе шалатын болса, немесе сиыр шалатын болса, сонда Құдайдың құдіреті әрбір адам сиыр шалған сауабын алады екен. Бірақ бұл жерде бәріне қатысты бір қатты бір айтылатын мәселе, сол 7 адамға дейін бірген. 4 адам бірге ма, 5 адам бірге ма, 6 ма, 3 ма, 2 адам бірге ма, бірақ сол 7 адамға дейін біріккен адамдардың барлығының ниеті Алланың разылығы үшін құрбандық деген ниет болу керек екен. Ет алып қалайын, осыдан бала шағам ет жейді ғой, осыған қосыла салайын, бәрі ет алайын деп отыр едім дейтін болса, онда басқалардікі де дұрыс емес болып қалады екен. Қасындағы кісілердің де дұрыс емес болып қалады екен. Сондықтан барлығының ниеті бірдей Алла разылығы үшін құрбандық, Құдайдың разылығы үшін деген болу керек. Кейін 7-ге бөліп алғаннан кейін тарата ма, бала шағасын алып қала ма, енді олар өздері шеше береді, ол кейінгі мәселе. Бірақ бірінші мәселеде қатты абай болуымыз керек. Алла Тағаланың ең жақсы көретіні осы. Ал енді 5 адам, 7 адам бірігіп сиыр шалатын болса, немесе түйе шалатын болса, Алланың алдында әрқайсысы жеке өзі түйе шалғандай, жеке өзі сиыр шалғандай сауабын алады екен. Сол үшін сол нәрсеге адамдар ұмтылады екен ғой жаңа. Мынау тарихта сахабалардың Пайғамбар Сәлемнің атынан да құрбандық шалғандары бар екен. Пайғамбар Сәлемнің атынан. Және Пайғамбар Сәлемге бір жігіт келіп, анасының қайтыс болған, соның атына садақа берсем бола ма деген кезде, ана егер қарыз болса төлер ме едің дегенде, иә төлер едім дегенде, демек оның атына садақа берсем болады деген Пайғамбар Сәлемнің келген хадистер бар. Кейін сол жігіттер бір бау бақшасын садақаға беріп жіберген анасының атынан дегендей. Сол сияқты дүниеден өткен ата анасының, мұсылмандардың, яғни пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассаламның немесе басқа да жақсы адамдардың атынан құрбандық шалуға болады. Бірақ осы жерде бір нәрсені ұстану керек.
birinci жагдайы бар адам үчүн өзүнүң отбасынын атынан мал чалуу важип. Бирин сону аткарып алуу керек бул адам. Ал энди дүйнөдөн өткөн башка мусулман кисинин атынан курбандык чалуу энди бул нәпил болуп эсептелет. Нәпил садака. Яны савабы бар, бирок күнөсү жок. Ал энди бир адам жагдайы бар, бирок үйүндө жаңынды сыйырды немесе койду алып шалайын деп тур. Сол кезде ул пайгамбардын атынан, саллаллаху алейхи саламдын немесе ата-анасынын атынан шалатын болса, бирок өз аттарынан шалмаган болса, энди ул нәпилди орундаган болуп калат да, а бирок мойнундагы важип болгон курбандыкты орундамаган болуп калат. Сол үчүн эң биринчи жагдайы бар адам өзүнүн отбасынын атынан курбандыгын шалып алып, одан кийин кайткан кишилердин атынан курбандык шалатын болса, өтө жакшы амал, сабапты амал болуп эсептелет. Каласа таратсын, каласа бала чагасына берсин, жагы калаган ары карай энди өзү билет калаган жерине таратууга. Бирок сонун ичинде бир нерсе айта кетейик, курбандыктын ийети де адам баласы үчүн пайдалуу экен. Яны иманынын көтөрүлүүнө, рухунун көтөрүлүүнө себеп болот экен бул нерсе. Сондуктан сол маңайда туратын жагдайы болсо да, болмосо да башка диндин адамдарына да берсе болот экен осу курбандыктын ниетинен. Олардын бери карауына, мусулмандарды жакшы көрүүнө, мусулман болуп калууна себеп болуп калат экен го бир жагынан Кудайдын кудурети. Негизи айт, мейрам мереке деген сөз го энди. Бир устаз айтып эт, бул айда деген сөздүн экинчи бир маанасында алыс жакындагы апке карындаштардын да жагдайын билүү деген келет дейт. Сөйтсөк биздин мурунку бабаларыбыз осу айттын күнүндө бала чагасына сыйлык берген, агайын туускандарына сыйлык берген экен. Биз эми мынау Көкшетауда, Акмола облусунда Есил деген ауданда 5 жылдай имам болуп турдук Алланын каалоо менен. Сол убакыттарда бул 2005 жылдар энди, 2005-2010 жылдар. Сол кездеги аксакалдардын иси казыр эсиме түшүп отур. Айттын күнүндө колдоруна тийин тебенин алып алып көчөдө кетип бараткан балдарга, өзүнүн отбасына гана эмес, көчөдө кетип бараткан кичинекей балдарга мынау айттык деп беретин. Ал энди бүгүнкү күндө айт мерекеси убактында сол маңайда орус балдарга дейин, кичинекей казак балдар менен коса, орус балдарга дейин үлкөн кишилерге айттык, айттык деп айтып жүргөн көзүбүз көрүп жатır. Сол бабаларыбыз, сол кездеги кишилер сол балдар айтты умутуп кетпесинчи, айт бул мереке экенин билсинчи деп жагы балдарга дейин тийин тебени үлөстүрүп бир адеми салт дастур калыпташтырып кеткен экен. Демек айттын күнү бала чагалар шында да бул мусулмандардын мерекеси экенин сезинүү үчүн биздин осу бир аз убакытка дейин бир аз жамаатыбыз айт күнү балдарын кыдыртты, кийим аперди, таттилер аперип бир айттын бир несин көрсөтүү үчүн сондай жакшы амалдар жасап атыр. Мына энди карантинге байланыштуу үлкөн-үлкөн чарбалар жасалынама, жасалынбайма бул айтты энди Алла билет. Кудай элдин тынчтыгы амандыгын берсин. Бирок отбасында отуруп сол бала чагасын кубантса кандай керемет болор эт айткын күнү иншалла.